Иңізге яқшылық, балы қараушылар, эфирде Қарашай Шеркеш өкіметтелі радиокомпаниядың Ноғай бөлігі. Береміз соңғы хабарларды. Мына күнлерде Икон халқы ауылының ақсақалы Қырымгерей Абазов өзінің сыйлы 90 йыллық мерекесін белгілейді. Қарашай Шеркеш өкімет университетінде мүлет адабиятларына әмтілеріне бағысланған әлімі практикалық конференция ұзды. Азил Халқауылынан «Ақ білек» хореографиялық ансамбль «Саулай» россиялық конкурсының ең үшісі деп танылған. Икон халықтан Қырымгерей Умарұлы Абазов мына күнлерде өзінің 90 йыллық мерекесін белгілейді. Оның «Яшау Йолы» ақында алдыда беруде. Икон халқы ауылының ақсақалы Қырымгерей Абазов өзінің сыйлы 90 йыллық мерекесін белгілейді. Яшау жолында көп қиындықтар көрмеге язуы болған Қырымгерей ағай оларды тиісті өтпеуге шалысты. Умар М. Үрқия Табазларының әйелінде Қырымгерей Кенжапай еді. 15 баланың ішінен тек ол емінің аптесі Фатима өмірлі болдылар. 13 сәби аштықтан мен маразлардан Яшаудан тайды. Қауға басланғанда ол 13-14 жасындағы бала еді. Біз мына Уликов халқының набасынан Сталин колхоз мен Чапаев колхоз деп бөліскен еділер. Мына басынан бастап Шабазал маржашымы ғырабыр құятанық, тас. Дөрт ясы болатанық, дөрт арба. Тас құятанық, тасларман. Сол шаша йолларды біз еттік. Ондан бізді Тұрғызбайды бір жерде, строительный бригадаға. Онда икон сарайлар салынды, онда фундаменттарға тас құйдық. Приказ Сталина келді, Жуков. Қауғада кавалеристиді мінек атларды пішен қара елғадан біз тасиымыз дөрт арба ну абазактан да тасиды ну хагажди отделна пішен тиеп әкеліп вагонға тиеміз шалондарға қалдырып кеткен ол тұрады почти бір 10-15 күн осы кім толтырса алып кетеді қауғаға онда тұқылық қырдағы жат кетіп шықты. Оны құтылып, шалонларға пішенлерді тиеп, әкетіп, дөрт арба болып, исторып, мамыту, арбайда үш өгіз арба егіп, цаби цоп, цоп. Біз мұндан ятып, барып пішенің қасына ятамыз кеші. Кешелермен тиеп, таңғыт қашқыманда етеміз шалонға тиеп, вагонларға. Не десең, басары ашық, атларға жем керек, қауғаға кетек. Қырымгерей ағай қыралымызды еңгі күні юқлатар үшін көп күшін салған. Өзімен ясылы-яслары, емқызларман даңылда құлық өтіп, кешесі күндізі әрекет шеккен бір аяқ үйремен бөліскен. Оның есінде сөнмес естелік болып, немесілер ауылдан есірге алған, совет әскершілерді қуып бариятырған заман қалған. Ене сол заманда да оның әйелі шынты батырлықты көрсеткен. Семьямыз бан, қараймыз язық пленер барады. Немесе райын, ой, бақырып, қышқырып, наларда сават етіп алып барады. Паши бір полка юғадан пленге түскен. Адырбижан да бар, румин да бар, орыс да бар, қарсы көтерсі плен. Ораман алып барады, неге шығады, перевалға бар яқлар. Сүйерді соқ, Адырбижан тіледі, ей, мұсылман болсаңыз, анам шуаң астына кіріп, мені қалдырта, деді. Анаң да шыққан сұзаманды. Анам да шыққан, аналары аш талас үйеріп алады да жазықтар анасы алла көрпесін оны тиісті жеп таласып пленер алып алып жейділер арам берда дейді жазық жоқ арам тағы да бұлақтырады пысақ дүния пысақ әкелген немесе көрмеді көрсе анам да атяқ біз да атяқ абай тоқта көп берме тоқта олар кетсін деп сөйтіп пленерді беріп алып қалып табанға салып асырап мен қауға жіберіп тағы сол жазық абдылла шәліпті. Ұзаққа созылған қанлы қауғадан соң көп сақланған еңу күні де етті. Қыралды аяқ үстіне салуға Қырымгерей Абазов та кірісті. Тынышлы Яшауда ол районның коммуналдық хозяйствосында істеді. Бүгінгі мерекелі күндерінде Ясыкон бауырдасымызға берік денсаулықты, тынышылықты сағынамыз. Алимат Матакаева, Людмила Шыбокова, соңғы хабарлар. Қарашай Шеркеш өкімет университетінде адабиат, адабиат критика, Қарашай Шеркеш республика халқыларының халқ ауызлама яратушылығы әуелдігден келеке деп аталынған әлімі практикалық конференция ұзды. Хабарлайды Рабиат Кокова.
Әлмі практикалық конференция белгілі адабиятшылар Владимир Тугавтың, М. Қасай Баталовтың естеліклеріне бағысланды. Айтпағы әлмі конференцияларды белгілі әлімлердің Қарашы Шеркеш Өкімет Университетінің өрленуіне Номай үлісін кіріскенлердің сыйына бағыслау игі әдетке айланған. Бүгін Қарашы Шеркеш Университетінде Владимир Тугав, Қасай Баталовтың естелігіне бағысланып, үлімі практикалық конференция озып тұру. Әдетке кірген, ене сол бізім маданиятқа икон қосым еткен әлімлердің естелігін сосындай конференцияларды озғарудың арқасыман ескермеге. Ем ол бек дұрыс зат неге десең, олардың адабиятқа, маданиятқа, үлімге еткен қосымлары бек икон манеді жүргістеді. Ол бір еліққа, екі еліққа, он еліққа деп қарарланған зат тұғыл, олардан қалған зат. Олардан қалған зат өмірлікку, ем соға көре, яс яуқадың бүгінгі күнде дейінде студентлердің, басқа тараплардан келген әлімлердің құлығында солардың еткен қосымы, солардың шығарған кітаплары өзінің орнын тауып, ясеуқадың есін құрап, алдыға баруында ярдам ету айлақ бек манелі. Конференцияда Қарашай Шеркеш Республикадың, Абхазиядың, Адыгеядың, Ставрополь крайының, Дагестанның әлімлері филологиядың ұсталары ортақшылық еттілер. Конференциядың қалавында адабиат, халқа узлама яратушылық, Киру-Кавказ халқылардың тілеріне қаратылған сораулар көтерілінді. Ең манелісі – мүлет тілерін сақлау. Лингвистлердің айтуынша, тілді үйрену ем сақлау бойынша бірінші орынды айел тұтады. Айелдің иконлері бесіктен алып сабилерге өз тілінің сесін естіріп, туған тілінде сөйлемей керекілер. Көтерілген сорауларды ем мәселелерді тергегеннен соң конференциядың тамамы соғылып, резолюция далдылар. Біріншілей болып, онда қыралымыздың өкімет тілін ем Қарашай Шеркеш Республикадың мүлет тілерін сақлауға қаратылған яңы программаларды ойлап шығаруға тілек салынды. Рабят Кокова, Фатима Даурова, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Озған юма күн өзінің кеспілік байрамларын халқылар ары медсестралардың күні белгіледі. Черкес қала больницасының медсестрасы Зухра Байрамкулова ақында Рабят Кокова хабарлайды. Ар поликлиникадың, ем больницадың ар құлықшысы, ауырғанлар, ем маразылар алдында икон яуаплықлары бар. Сонда әлде медсестралардың да борышы икон орын тұтады. Үйне кому, капельницаларды, прививкаларды ету, врачтың язған бар бұйымларын толтыру. Врачлардың белгілеуінше маразыларға қарау берудің 80% медсестралардың мойнында. У нас есть медицинская сестра, которая работает с 76 года. Больница наша построена в 74 году. И тогда, ну и сейчас, каждый год к нам приходили и приходят медицинские сестры, закончившие медицинское училище, теперь это медицинский колледж. И вот наша медсестра Байрамукова Зухра, она работает с 76 года. Это было ее первое и единственное рабочее место. Она до сих пор работает здесь. Она очень многие годы работала процедурной медсестрой, палатной медсестрой. Сейчас она медицинская сестра, консультационная. То есть она всех деток, которые требуют какого-то дополнительного обследования, она каждого доводит до необходимого кабинета, до необходимого специалиста. Черкес қаладың больницадың медсестрасы Зухра Байрамукова 40 елдің бойында кеспісіне алалықты көрсетіп, икон сұлып иған. Ол ауырған балады юзінен, олтырған тұрмысынан, қышқырғынан, көзінен аңлайды. Қарашай тұқымы үргісткен үшін мүлеті бойынша Зухра Ноғай. Больница 76-й отта кегемен, 45 ел құлы өтемен, балаларды бек сүйемен, құлығымда бек сүйемен, ертеңте келсем, кешкеші құлығымды құтылып, довольный болып кетемен құлықтан, балаларды бек сүйіп, абаларын сүйін көндерін көрсем, мен де бек сүйінемен, абалары бек разы болады бізге. Сөйлігі молодежді бек неге үйретемен, ару болып атнасиция етіңіз, мен де болып балаларды сүйсеңіз, сізді де сүйіклер, өзің балаларыңа қайтып атнасиция етесін үйде сүйтіп, мындағы балаларға да сүйтіп, яныңызды беріп, құлық етіңіз деп үйретемен. Сөйлігі молодежді.
Сондай болып, Зухра Байрамукова орган сабилердің аналарыманды сол сәт бір тіл тауып, еке улеп балады, аяқ үстіне салмай, тыныш таппайды. Рабят Кокова, Мурат Жанкезов, Роберт Джигутанов, соң хабарлар. Сөйле болса, бүгінгі күн аляқында қысқа білдіру. Құралайының 24-нде Қарашай Черкес Республикада бұлтты күн, Черкес қаласында ямғыр, кеше ауа 16-17 градус, күндіз 21-23-ке дейін. Ноғай районында бұлтты ямғыр, кеше 16-17 градус, күндіз ауа 24-22. Миш, ну чем тебе так нравится Ситилин? Отличный магазин бытовой техники и электроники. Широкий ассортимент. Можно оформить доставку или забрать самому из пункта выдачи. Низкие цены, прямые поставки от производителей. Миш, может, хватит уже? А еще у них сайт удобный. Вау, только 7 дней, 1000 товаров по рублю и супер цены на все. В новом магазине Ситилин в Черкесске. Ждем вас. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321-Б. Телефон 8-938-030-3050. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22-04-75-22-05-47. Карачаево-Черкесская республиканская инфекционная клиническая больница и Центр по профилактике и борьбе со СПИДом с 17 по 21 мая проводят Дни открытых дверей, приуроченных к Международному дню памяти жертв СПИДа. Каждый желающий может добровольно, бесплатно, по желанию анонимно пройти тестирование на ВИЧ. Черкесск, Ленина, 144А. Здание бывшего онкодиспансера. Телефон в Черкесске 20 50 10. Телефоны горячей линии 8 800 200 0200, 8 800 555 49 43. Остановим СПИД вместе. Пройди тест на ВИЧ. В эфире Радио России, Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России, Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Правительство Ханты-Мансийского автономного округа Югры, Всероссийская государственная телерадиовещательная компания представляют 25-й юбилейный экологический телефестиваль «Спасти и сохранить». С 1 по 5 июня столица Югры вновь ждет журналистов-экологов со всего мира. Подробности участия на сайте фестиваля и во всех социальных сетях. Присылайте работы, участвуйте, побеждайте! В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22-04-75-22-05-47. Как не стать жертвой мошенников?
Вам позвонили, прислали СМС из банка или госоргана с неизвестного номера. Не торопитесь действовать по инструкциям звонящего. Не сообщайте персональные данные неизвестным лицам, кем бы они ни представлялись. Проверьте информацию, позвонив в организацию. Если в отношении вас или ваших близких совершено преступление, незамедлительно обратитесь в полицию. Еркинюрт ауылының эсілі яшаушысы Амырби Еслемесов өз туған ерінде белгілі ем сыйлы адем. Ол бірнеше кере әжілікке барған араб тілін ұсташа біледі. Ама ол сау яшау бойы ноғай тарихымен қызықсынады. Кітаплар ияды бізім корреспондент Фарида Сидахметоваға ол өз тұқымының ақында хабарлаған. Қоңғыр ат. Неге десе мен көбірді оқығамын естемен. Қоңғыр ат. Қоңғыр деген өзім білесің, күлтүшлі. Ине сорғадан, ана неден, кеген еді, Суюнов, Башкириядан. Башкириядан, сол маға өзім кітабын, шығарған кітабын язып берді маға деп, сауып етіп, естелікке деп. Үкін Ноғайдың ордасынан, ордасының надай адамынан, кішкей Ноғай ордасына Амырбиге сауға деп берген маға. Сол кітабы менде тұрады. Саға егерде сейір болса, мен оны берем. Онда көп заттардың атын әнесінде ақында айтылар. Соға көрі, менің өзімнің тұқымым бұрыннан-бұрыннан біз ыскитіп біз. Неге десең, греклерді айтқанлар оны, қайдан білейім, соңғы бір кесеклерді айтады, историяды әрі өтіп білгенлер. Соңында 500 жыл алдын мұрай яңыз санауға. Солардың, нелердің, скифлердің скиф деген греклерше носителикос, касаплет, иде? Солардың бір патшасы, бір кесек рудың патшасы, бе скилур, аты скилур оның. Алып кеткен өзім кесегін, мені неге? Мені Ближний Восток, Аравийский ярым неге аралға дия. Соннан 500 жылдан соң, оны оның ақында уже кім язады? Гений Ломоносов язады. Ашы, олар ендігі аннан қайтып келген заманда сармат болып келеділер. Адылхал қауылынан Ақ білек хореографиялық ансамбль Кисловодск қаласында ұйғыланған симфония деген саулай россиялық конкурсының ең ұшысы деп танылған. Амаламада ансамбль екі ойын ойна бірінші, екінші ойынларға тиісленгенлер. Ноғай өнерін өстіру бойынша Адылхал қауылында икон құлық жүргізіледі. Маданият үйінің тамадасы Зайра Туракчиева, Ақ білек ансамблінің етекшісі Юлдуз Дышекова Ноғай районының қайсы фестивалінде де байрамында да жоғары дәрежелер көрсетілер. Бұрынғы Ноғай тартуларды білет аналардың сөйлеу заманда ондай да көп тулар. Солардың барысы Еркин халықтан Фейруза Бадракова болады. Оны да қонақта Алимат Матакаева болды. Феруза Бадракова Ноғай арасында оны лида деп таныдылар, сау яшауын сазман байланыстырып келген. Сөйлі сыйлы тыншайуда болған үшін ол оқын-оқында қолына қовзын алып, әуелде өз туған күміде ескен ойын тартуларын заңырата тұрады. 7 ясында, ақам маған мұна қовзды 7 ясында алған. 7 ясы заманды. Сонынан өзім мен музыкальный құтылға жоқпан, мен нота білмеймін. Аңды өзім үйреніп, онсын қоғызбын шығарып, үйрен алмаған затымды ақам язық аттын үстіне отыртып, көміде ажған еді бек ұста қоғызшы бар еді. Ондай қоғызшы, көтірі білмеймін мен, ондай қоғызшы сөйлеу ек болыр, иболақта туы, сонды үсті еді. Қыс демей, яз демей, аттын үстіне мені отыртып, қоғызымын бірге соғы акететәне де үйретпе. Ну, ондан да көп зат үйрен алмадым мен. Өзің мұна есіңе алып, өзің үйренменші, өзің білсең тартудың үшін қобыздан шығарасың. Өзің мұны білмесең ятыңдан, оны шығарып болмайды қобыздың.
Сөйтөшті өзім үйрендім аша қоғызды. Бек желаним бар еді қоғыз білмей. Феруза Кума олында Ваисовларының айелінде туу өскен айелінде барсты ойнамаға, айырламаға ауаслықлар бар еді. Қовызды кішкерей қолына сылаған хатын, сау яшауын, ойын сазван байлаған. Естіген тартуларым сөріні адамда біраз болса да талант бар болса, желаниянда бар болса. Есіңде қаса, үйгі кесен соны уже шығарып басайтаным қовызбан. Бір ерді абамды үйреткен, абам аба сондай бек қартайған еді уже. Шойтып бетті қоғыз нет біттен еді. Авам сүйетен еді қоғыз. Авамнан үйренгім мен. Мені со болшы со ажған иязық ерінде енетілі болсын. Бек ару қоғызшы еді. Мені соңынан естікенлерім. Нияқтан Женетхан баратан еді қоғыз тартпа. Женетхан бар етті. Бек айтылған қоғызшы Жамакулыға. Білетан борыс дейді. Оның тартуыны көмірдің адамлары ойналмайтан еді. Мені бала болып даже білемен. Потому что некоторые адамлары біраз шалт ойнайдылар, бір шалт. А бізде спокойно, міне уравновешенно деп асықпай ойнайдылар. Любой адам ойынға түссе, уже аяғына қарайсын. Зат қай саз керек екен, уже подбирать етіп, уже тартасын. Сөйлегі заманда ноғай ойын тартулар, қовызван тартылған аңлар мүлетіміздің игіліклерінде өкінішке ие заңырайдылар. Ама өз мүлет маданиятын алып баратаған адемлер бола тұрып, яс шашыларға олардан үйренмеге амал бар. Олай болса, халық саз культурасы өлімсіз деп беркітпе боларымыз. Алимат Матакаева, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Ноғайдың алал қызы, республикамыздың сыйлы оқытушысы Лариса Якуб қызы Жымакуловадың ісі ел ақында кезулі сюжетті қарама шақырамыз. Икон халқ ауыл мектебінің айтулы оқытушыларының бірісі Лариса Якубовна Жымакуловаға оқытушы болмаға деп маңлайына язылған еді. Ем ол сол ұзақ 40 елден артық заманға созылған елді сайлағанына бір күнде өкінгені ең. Мен кішкейімнен алып, өзімді оқытушының ісін, кеспісін сайламаға мұрат ететінім. Сол мұратыма еттім. Менің білімім білгеніммен мына дүниеде адамға жәрдем етпеге, адамға білім бермеге, адамды жасауда кепілемеге ол ең де мәнелі зат деп санаймын мен. Ең де мәнелі ісілердің бірісі деп санаймын. Соға көре балалар жасауға енеділер. Оларды жасауда алып бармаға керек. Ақыл аталары, ақылы авалары, аталары, әйелері, атайлары и еңде манелі адамлардың бірісі балаларды жолда қолынан сылап білмегенін білдіріп, оның сұрауларына жауап беріп, балаға жәрдем етіп, оны жолға шығармаға керек адамлардың бірісі деп мен оқытушы да санаймын. Саякубовна саулай яшауын кішкей ауылдасыларына оқу білім беріп, оларға орыс грамматикасының сырын ашып, әлемет бай ярасықлы орыс әдебиетінің дүниесімен таныстырып келеді. Бұл игі терең білімлі ярасық, іш дүниесі бай болған, игі қысқа аяқтылардың бірісі болған адамның аты неге айтылды деп аркасы өз ойына көмле беріп, оның ярасық бойын, шарқын, оның ұсталығын, оның адемлігін, бары игі қылықларын, келбетін өзінің көзін алдына әкелетіп ойланаман. Ноғай халқында о оқытушының икон басы бар деп санаймыз. Лариса Якубовна Жымакулова, иконым ярасықлы екі таудың арасында кең төселген бұрынғы икон халқ ауылында туып өскен. Қайсы ноғайдай болып өзінің ауылын, ауылдасларын, тұқымын ыруын сыйлы хатын айлақ та бек сүйеді. Ол сүйуі оның сөйлеген сөзінде де көрінеді. Ерламаға сүйгенің яратушылыққа ауаслығын ол сол тамырында көреді. Менім тетям, заслуженная артистка России Асет Кумратовады білмеген адам жоқ. Мен соның янында да көп кішкей заманымда көп жүрген мен. Ол гастролировать етсе, Дагестанда яшаған ол, Махачкалада яшаған. Мында келіп өзінің ансамблімен
ансамбль народного танца лезгинкада, ой, не айтанет мерим тетям, ерла айтанет сонда филармонияда. Мен білістен сол атамда ерла айтанеді. Сөйледі тоқтам салында, менім атам мақында көп айтадылар. Ойнамаға сүйгон, ерламаға сүйгон адам болған менім атам. Айым, муслимат, олда ерламаға сүйетам болған. Өзі ер шығарып, со ерларды ерлап, Асият Күмратовадан сорасалар, қайдан қайтып ерлап басылғасын, кімнен кегенді сол саға деп сорасалар, Асият айтады. Менің анам ерламаға сүйетан еді, ер шығарып ерлайтан еді. Белкі сонадан бор менде де деп, менде сүйті санаймын. Мен Қоңыратты құмның қызыман, а Қоңыратлар олар ем ойнамаға сүйеді, ем ерламаға сүйеді, емде мақтанмайман. Біраз жігіт тұқым деп сарайман, соларға сауаман деп, ерлап деп өлемен, ойнап деп өлемен, құлық өтіп деп өлемен деп, сөйтіп сүйініп яшаймын дүниеда. Өзінің ұзақ оқытушылық әрекеті бойынша Лариса Якубовна Джимакулова көп сыйлы атларға, барғыларға тиесілі болған. Ол халық білімлендіруінің отличнигі, Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы оқытушысы, Россия Федерациясының білімлендіруінің сыйлы құлықшысы. Алимат Матакаева, Расул Бердиев, соң хабарлар. Еркеншахар поселогының яшаушысы Зухра Джинтимировадың екі қолы екі алтын деп танылған қысқа аяқтылардың бірісі. Өнерлі хатынман Рабиат Кокова танысты. Ярасықты ендіруші дейділер халықта Зухра Джентимировадай қолы ұста адамға. Үш елден бербетін ясқысқа яқылы көңіліне әмкейфіне яқын болған іспен кәрлейді. Өнершілі қатын изалоннан ақыр түрлі икон, бейік шешекейлер, әмгүллер ясайды. Бұ құлықты тапшыруға шыдамлық керек әм кәрліген ісіңді сүймеге керек дейді Зухра. 2016 жылда Ставропольда больницада ятқаным. Маразым икон, заман көп, құлық жоқ, и зат етесін интернет. Анда қарай-қарай келіп бір икон, қара шешекейлі көрдім. Ойландым заттан етілгенде екен ау. Аңладым, нау қол құлық. Қызық сынып заттан етілгенде, қайтып етілгенде, YouTube-тан мастер-классыла қарап, сонға үйреніп басладым. Материал көптеп көп жоқ. Көп адам жоқ етілген, материалға спрос та жоқ. Соның ба материалда черкескейде аз. Москвадан заказывать етіп басладым. Бүгінгі дәрі Москвадан заказывать етімен материал. Сүйгін ісі мен Зухра көпсінші үй үслерін бітіріп, балалар ұйқыға кетсе кешелеп кәрлейді. Әлі бірерді қалай таң атқанында білмей қаламын дейді ол. Заман кеште. Бала оқылайды, бұған құлығың таусасын, сауытың асың нең таусады, тынышымға ұлтырып, құлығыны теме. Байым айтатан, кеште ұқылата, біраз солыта, десе айтаман, нау мен солуым, мен шешеке етіп солуыма. Телевизор құлығы атып тұрат пастайына, телевизорге қарамайма, просто бір зат сөйлеп тұрса, как бір адам қатымда болғандай көреме. На шешекеген есім кететті, соң ба солуыма. Бір заманға қарасаң, таң атқанына да қарайма. Шешеке етпеге қолыңы құлығын сүймеге керек, шыдамлық керек. Бүгінгі күнде Зухра Джентимирова сұлып иған ұстасы деп танылған. Оның шешекейлерін тек Ресейде туыл, басқа тыс үкіметлердің әдемлері де көз салып аладылар. Айтпаға Зухра мүлеті бойынша қарашай, бақты еллары оны Ноғай еліне әкелген. Бірінші еллада біраз қиынет, басқа юрт, басқа милет. Өзімі үчкекенім не сүйетанма. Қарадаш қауымы сағынатаным. Байым тұйыншылы, қайнынам тұйыншылы, соны ба нете-нете. Яшай-яшай үрендім, байым ба, ару яшай біз, үш бала, ару милет, тынш милет, сүйеме милет, баламы милеті, қадарда ару боса, икон боса, сүйеме.
Зухра Джентимирова эмоның костоймас шешекейлер ақында беруді бізім келейік көрсетулерді қарама болас. Рабят Кокова, Расул Бердиев, соңы хабарлар. Білдіру бөлігі осы өз қолуын бітірді. Алдыдағы ұйыма тек игі хабарларда кестін. Яқшылықта қалыңыз.